Барлықтарына сәлем, достар! Сендермен мен бүгін Елдармын. Бүгін еще бізде қонақта Нұрғали бауырым мен келіп қалды. Екеуміз, короче, Roblox ойын ойнаймыз. Бәріңізге сәлем, достар. Аха. Бүгінгі біздің ойынның аты қалай? Спрячься или умри деген алдында түсірген, бірақ мынау басқасы. Қазір көрейік, біз екеуміз де білмейміз вообще ойын қандай екенін, не туралы. И максимально, короче, білетін адамсың, ойнаймыз. Давай, кімбіз біз? Білмеймін. Маған қара, менде нетіліп жатыр? Спрятатель или искатель дейді. А, міне. Шықты ма сенде де? Мхм. Спрятатель. Мен тығылатын адаммын, в общем, Нұрәлі. Сен ше? Көрмедім. Көрінбей қалдым. А, міне. Тығыласың ба сен? Спрятал тоже. О, давай. Артынан жүрші, қайдасың сен, қайдасың? Міне, мен а, нем? Кімсің сен? Забор. Забор? Міне, мынау. Вот это поворот! Сенсің ба? Қане? А, Шөппін мен. Қане, қайдасың сен? А, андайсың ба? Тығыл давай. 6 секундтан кейін ала іздейді бізді Нұрәли. А, ойын өте қызық сияқты деймін да. Уже шықты ма? Ұттық па, не? Е? Скрыватель сбежал дейді, скрыватели. Шығып кеткен шығар ойын. А, ну ладно. Давай, бесплатно спин алмай тұрасың точно. Ақша береді екен, ә? 2К. Саған берді ма? Білмеймін мен. Жоқ, маған 1К берді. 2600 доллар. Базар жоқ, красавчик. Е, қара, бізге зато счет берді, қара. Маған да 2000 түсті. Хорош. А, Сен тоже тұрсың ғой, қара, да? Nice. Біз жаңағы адам, искатель, короче, қашып кетті, иә? Походу, шығып кетті ойнаймын. Соның кесірінен бізде этот ойнан шығып кетті. Мына жерді қара, көрдің ба? Давай, кімсің сен? Мені шықпай отыр. Бля, только тығылатын адам болсаң ғой. Искатель ма мен? Е. Давай, Нұрәлі, анда қарама маған. Қараған дегенде мен әлі Сен кірмедім. кімсің? Білмейсің бе? Вы должны найти всех, кто подкрадывается. Короче, менде әлі 10 секунд бар. Е, Сен тоже искательсің ба? Жоқ, жоқ. А, Сен Нұрәлі, короче, тығылатын адам, мен іздейтін адам. Кеттік. О, таптым ізден. Таптым Ей, ізден. мен Сен ба анау? Жоқ, маған қараса, мен не істеп жүргенімді. Или сен мені өлтіріп Жоқ, сен емес, сен емес, басқа маған адам. қарасай. Болды, короче, ұтамын ғой мен осы жерде. Нұрәлі, короче, бір лоббиді алып қойды. Бак болып қалды. Иә, қазір шығатын шығарсың сен. А, любой затты ұра бер. А, шарбақ тұр. Міне, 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 таптым, таптым, тос, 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 тос. Давай, давай, сдохни. Все, минус два. А, О, шарбақ. міне, қара, кетіп бара жатыр нәрсе. Немене? Білмеймін. Шарбақты? Мынау ма? Жоқ, ар жағында шарбақ тұрды ғой, өйткені жаңа ой жерде басқаша А, болған. просто айтайын ба? Андай момент күту керек еді да, андай қозғалып қалды. Ана, ана шарбақтар тұршы. Мынау неме? Пистолет тұр ма? Пистолет атып жатыр ма анау? Мхм. Р дейді. Екі. Екі. А, тез жүретін, қара, Нұрәлі. А, 10, 10, 10 ақ секундқа, 15 секундқа ғана береді. Таста емес, мыналарда емес, тез тез. Жоқ, ана астында тұр ғой. Меч, ана А. пистолет. Да, а, да, ну нафиг. Ну, қалай тигіземін мен? Е, лучше мен мечпен жүре беремін ау деймін. Үшіншісі неме сонда? Граната дейді какой-то. Ладно, менде әлі 1,5 минут бар, сен әлі кірмегенсің бе, Нұрәлі, қалып қойыпты, көрсетші қане. Нұрәлі лоббида тұрып қалыпты, интернеттің кесірінен. Заранее кешірім сұраймыз. Зато осы жерде ұтамын мен қазір. Сен қазір сенге сен ұтылып қалып едік, Нұрәлі. О, міне, шөпті қалдым, қара, Нұрәлі. Давай. Өлдің, а? Я, минус три. За мой счет. Скорость қосылды. Ол скоростьқа да уақыт бере ма? Ә, ол қарсы, 15 секунд қана береді. А, артынан қуу үшін ба? Мгм. Короче, әлі 1 минут қалыпты. Әлі үш адам ғой тығылып жүрген. А, төрт адам тығылып жүрген. Таба алу керек төртеуін. Қиын болады ау. Төртеу? А, Төртеу. Үшеу ғой. Төртеу ғой. Үшеу? Үшеу ма? Анау не істеп тұр онда? А, вот. А, Жай ма? Ол төрт адам шығар, фоны жоқ просто. Или че? А, иә. Төртеу. Міне, менде тұр ғой. Все. Если че, Мен достар. таба алмайсыңдар ғой. А, міне, біреу там сықырып отыр. Ә, көрдің бе? Әдейі сықыра ма? Иә, біліп қою үшін ше. Не үшін? Өздері проект ете ма? Жоқ, олар емес, адамдар, біз сықырып жатырмық. Біреу, біз дегенде мен емес. Міне, мынау ма? Қаш, қашып кетті ғой. Е, қайда? Төбе. А, скорость керек, скорость қайда, қайда, қайда? А, көлеңкесіне қарасай. А, жүр ғой. Қане, қане, мынау ма? Жүр. Қане? Төбеге қарашы, ар жаққа. Кетіп қалды. А, төбеде тұр ғой. Ана ма? Оған қалай пистолет қайда? Осылай ма? Осылай ма? Той, ұтып қалдық па? Мгм. Е, сен ұттың, қара, зато сен екі очко берді, көрдің ба? Ақырын бай, блин, қызық ойын сияқты, Нұрәлі. Это пиздишь, кажись. Тем более қазір, қазір көрейік, сен кім боласың, мен кім болатынымды. Мен тығылғым келеді, мен оны атқым келмейді, іздегім келмейді. Іздеп жүрген жаман, иә. Е, тығылып бір месте көрдіңіз. Голосовать на карте дейді. Кет, карта голосовать дейді. Пляж, пляж таңдаймыз ба? Пляж, давай таңдайық. Пляж. Е, пляж слишком үлкен сияқты ғой, бірақ ладно, бола берсін, по сол жаққа кетіп жатыр бәрі. Чурма дейді ана жерде. Сен мені бір очко алдаға шығып кеттің, Нұрәлі, иә. Сен де нетіп жатқан жоқ па, не, анандай? Мен де шығып жатқан жоқ. О, тығыламын мен. Тығыласың, мен де шыққан жоқ. О, мен де шықтым, мен де енді. Искатель болма. Іздеймін ба? Мхм. О, мен А, тығыламын. жоқ. Е, тығыламын деп мен адам айналып кеттім ғой. Анаған қалай, анаған қалай не деді? Қалай айналып? Қайсы саған? Мынаған. Айналуға болмайтын шығар, наверное. Шын ба? Е, мен Тек осы бір затпен ғана ма, не? Е, мен неге адам болып қалып жатырмын, қара, а? Сен зат ұстамайтын. Мен іздеймін. Басқа Қара. затқа ауысуға болмай ма, не? Білмеймін, обычно болады ғой, иә, типа ауысып кетуге ше. Бір адам іздейтін, қара, мен мына, қара, менен қашып жүр енді, іздейтін не деп, адам деп ойлап жүр ғой. Е, мен де тығылатын адам, мен түсінбейді ғой бұлар. Міне, достар, көрдіңдер ма? Если Дискорд каналға тіркелсеңдер, біз Нұрәлі екеуміз осылай отырып қой, солай сияқты біз біргеміз, бәріміз бірге отыра аламыз ойнап, иә, айтшы. Дискорд каналға тіркеліп. Дискорд каналының атын айтып. Айтсын, ссылка в описании ғой, в общем, ссылка всегда болады каналдың несіне, описаниясында. Если хотите біз сияқты ойнап, осылай қызықты отыруға, если хотите, то каналға тіркеліңдер и поддержкаларың керек. Мына жерде кімді ұстайды, сол да искатель болып кетеді екен, иә? Иә, иә, үшеуі, қара, мен по идее тығылатын адаммын, зато қара, зато мен отырамын қазір, қара, мені ешкім білмейді, мен адаммын ба, адам емеспін ба. Қара, мынаның қасына барайықшы, ал мен өлтіріп тастаймын ба, көрейік. Ұстап жүрмесін. Ана бажа байқамайды, а, черт, Роблокс қататын болған ба? А, либо мен де қатып тұрмын. Мына қараса, иә, қайрат болып қалған. Қане, көрсетші. А, достар, көрдіңдер ма, Нұрәлі қайда тығылып қалған вообще? Какой то шетке тығылып қалған, мынандай забор болып, міне, сары. Неше сен, төртеу ма, үшеу ма? Төртеу. Төртеу осындай, короче, сары шығып тұр ғой анау, сондай болып жүр Нұрәлі. Мына жерге де тығылып қалсаң болады сен, по идее, но зато ана жерде сен ештеңе таппай тұр. Короче, неше адам Білмеймін қалай. тығылып жүрген, неше адам? Бесеу. Бесеу и іздейтін де бесеу да. Мхм. Мхм. Сонда общий адам 10, иә? Қозғала беріңізші. Аха, алты. Мен де ал списокта тұрмын ғой негізі, білесің ба? Сен қайсысың? Черный сен ғой, иә? Иә. Бірінші тұрған мен, екі қыз, екі ұл, нормально, пока живем. Қара, менде скорость қосылады. Қалай? Е, мен сонда іздейтін адам ба? Ну мен А, жоқ, міне, менде де скорость қосылады. А, қойшы, значит, мен тығылатын адам мынау. Даже мен байқамайды да, мен адам ба, адам емеспін ба. Олар неге скинға, неге қарамайды түріме? Мен түріме тұр ғой. Анау деп ойлап тұрған шығар. А, Ана түрін. көрме, мен мынандай нем күліп тұр анау. Аузы ашық как будто, байқадыңдар ма, достар? Сен көрсетпесек, тығыла берсек, атаң зат. Жүре берейін. Бір места тұрып қалса, маған подозрительный болып қалды бір. Сықырайын ба? Сықыруға болмайды, долбан, мына қазір мені көріп қояды ғой. Вау! Ол берсін, мал деген әдеби сөз, қойшы. Ладно, все, ұттық. Мен өліп тұрып А, тупой. Қарап, қарап тұрамын ғой саған өзім. Сен жаңа сықырдың, сен кезде өз өзің палить етіп қойдың сен, бар ғой. Сен зато үшінші рет қара, сенде победа. Ладно, жарайды, красавчик. Пока сен мені алыс келе жатсың. Так, қандай? Бірінші орында кім? Елли дейтін біреу. Тюрьма, тюрьма. Таңдаймыз а? Мхм. Тюрьма. Кетші, тюрьма зачем? Ладно, давай тюрьма болса, тюрьма. Сен үшінші орында тұрсың, қара, Нұрәлі. По выигрышу. Мен төртінші орында сенен кейін. Пойди, ты нечестно выигрываешь, ну ладно. Сен не болып отыр ма? Жоқ. Жоқ. А, міне, болды. О, менде де кетіп жатыр. Мен тығылғым келеді, мен тығылғым келеді. Спрятал. О, спрятатель. Спрятатель. Екеуміз бірге тығыламыз да? Да. Или что, палево болып қала ма? Білмеймін. Екеуміз бір жерде. Ей, мен қара гирямын. А? Сен төсексің. Ля, мен дәумін ғой. Мынау сен ба жүрген? Қара, артына қарашы. Иә. А, неге ауысамын мен? Ауыса Қай қойған. жерге қоямын мен мынаны? А, жататын жер. Уже бір секундтан шығады. Бля, қарашы. Бля, мен тығылып үлгермеймін ғой. Осылай тұрсам ше, қалай, нормально ма? О, гантелға ауысып алдым. Ауыса алдың ба, қалай ауыстың? А, басып тұрасың. Қайсысын сонда? Мына, ана басып тұрасың да, о, мынаны басасың. А, Мына қарашы, осыны. Осыны қасына келген кезде. Көк, көк па? Ладно, жарайды, мен ауыспай ақ қояйын. Пока ешкім ұтылып жатқан жоқ. Үш, 2,5 минут бар. Біреу кетті, минус один. Бесплатный фриспин беріп жатыр, айналдырып алайын. Пока уақыт бар да. А, міне, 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 осылай ма? Мхм. Бір, Мына басасың. Е. бір к маған бесплатно берді. Не, ауысқым келмейді мен, ну нафиг. Осы кішкентай болып жүре берейін. Одан да кішкентай зат па? Одан да Маған кете кішкентай. ма? Сен қазір мен көріп қойдым ғой мен. А. Мына шыға аламын ба? Шыға аламын. Ох. Бәрі жерде гиря, қара. Анау маған келеді. Қане, қайда? Тастай сен. Мен жаққа тақалса кішкене. Қазір біреу сықырса, екеуміз точно спаримся бар ғой. Күлген алып келген ба? Ол біреу сықырса, бәріміз сықырамыз да не? Наверное. Ой. Бля, қорқып қойдым. Ол еще жай жүреді ғой. Вау! Скорость. Қайда скорость? Ладно. Мен Ал. іздеме, іздеме. Мен не ат салмаймын ба не енді? Білмеймін. Что за фигня? А, міне. Он, ты искатель дейді. А, все, все, мен бәсе. Примерно сен қасында кім жүр, көрсетші. Өліп қалдың ба? Өліп қалдың ба сен? Блин. Кетші, Нұрай. Ойнана көр, ойнана көр. Ай, жаным, асыл жаным, емес өзіңнен басқа жаным. Екі адам қалды, короче, Нұрали. Тапшы. 45 секунд. 42 секунд. 40 секунд. Көрдің ба, түрме слишком кішкентай мынау. Невозможно ше мына тығылып жүру. Бля, мынау қой. Седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Все, ұтылдық қой біз, короче, Нұрәлі. Не можешь и темнота твоя. Ни одному совсем, совсем ничему. Мен сықыра алмайды, Нұрәлі. Жоқ, аналар. А, Қане, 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 қане. аны белгі беріп тұр. А, мына, мына. Не болды? Ұтыл, ұтыл. Кет, біз еш екеумізге де счет берген жоқ, көрдің ба? Мхм. А, ладно, жарайды. Сен екінші орындасың зато. Анау еле шығып кетсе, бірінші орынға шығасың. Давай, давай. Шығып кеткенін күтесің бе, или че, асып кетеміз ә? Білмеймін. Андай нормальный карта таңдайықшы, блин. О, екі түсті қайтты. Екі К. О, мен мына жерден не алуға болады ғой? Карта Оружие. Торговый центр дегеннен ба? А. Торговый центр Нұрали, короче, голосовать етіп тастады бәрі. Серебряный меч. Меч. Ема, мен Торговый центр. төртінші орынға түсіп қалдым. Тығылатын адам. Фу. Мені. Сен де? Короче, екеуміз тығыламыз, достар, Нұрәлі екеуміз. Сен кім боласың, мен кім боламын, көрейік. Мен Сен шошқасың жоқ. Мен ема дәусің ғой сен. Менікі нормальный ғой дейін. Е, мынау немене вообще? Екінші этаж жаман кеттің сен? Жоқ. Жоқ. Мынау слишком блин іздеп жатыр Нұрәлі, все, давай. Ойбай, Тығыл. өлмеймін. Тығыл. Мына жерге тығылып қалсам ше, Нұрәлі, как думаешь? Ана жерге вход запрещен болып тұр да, просто если сындырып алып кетпесе ананы. Наблюдать етуге болады ма? Сендерге қарауға болады ма? Сен қайда жүргеніңді? А, меч қара, сатып алуға болады екен. 3000. Серебряный меч сатып аламын мен, короче. Нұрәлі, серебряный меч сатып алдым. Менде де бар. Бар ма? Сатып алуға бола ма не? Сат, мына жерде сатып алдым ғой міне магазиннен. А, қалай тағады? Та. Мен оны жаңа андай неден алдым. Иә, көрдім. Е, мен не үшін ақшамды құртып тастадым, блин. Ладно, жарайды. Нормально пока, нормально. Живется. Үш адам іздеп жүр, Нұрәлі. Кірсің ба? Сығырып жатыр, сығырып жатыр. Кім сығырып жатыр? Әлі істей ма? Әлі істеп жатырсың. Сен орнымен алшы, өлтіргенде, типа, жоқ болғанын көрсетші. Жоқ болғанын көрсетші просто. Мен жақта біреуді өлтіріп жатыр, қара. Мен жақта біреуді өлтіріп жатыр. Сені? Да ты чё, блин? Не, мені өлтірмесе. Нельзя так, нельзя. Көрінгеннің бәрін бар. Ешкімді өлтіремісің бе? Ема, менің қасымнан адам өтіп кетті, қара. Бір минут шыдай тұршы, бір минут өлтірмей тұра тұршы. Мен екінші этаждамын, если что, мені келіп өлтіріп тастар ма қазір. Ема, қасымда Элли дейтін қыз жүр. Бәрін өлтіріп. Қайдасың? Екінші этажда. Е, бір жүрді. Қаш, қаш. Кетіп жіберсін, қырған, мен қазір біліп қояды. Е, біз өзіміз төртеу ғана қалдық, қайда қысқарған, блин, 30 секунд шыдай тұршы. Шыдай тұршы деген, мен ата алмаймын. Е, екеуміз бірдей уровеньға жетіп алайықшы, бірінші счет, бірдей счет болсын. А, ё-моё. Ұттың ба? Жоқ. Кірме, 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 только, ей, Элли, кірме. Хорош, қашып кетті. Екеуміз ғана қалдық. 8 адам. Қайда 8 адам, ол жерде көп ақ. Ұттың бір. Тосы, а, тупой! Мал, мал! Қаш. Ұтты. Нормально, нормально. Чистая победа, бір место тұрып. Чистая победа, бір место тұрып. Ойнаған бауына, ойнада күл. Дискордтың суреті тұр екен мына жерде логотип. Асыл жаным, керек емес өзіңнен басқа жан. Мына скопировать ете алмаймын. Кіресің ба сен? Білмеймін. Папка Ол жерде бәрі ағылшындар шығар дейді, иә? Аэропорт, аэропорт, аэропорт. Аэропорт, ана пляжға бесеу кетті. Аэропортты көру керек негізі бір рет болсын. Қалай қызығы бар ма жоқ па аэропортта? Давай, искатель қойып тұр. Искатель? Мен искатель болдым. Кетші. Знаешь, сен ше? Білмеймін. А, тығыламын. Е, ма гидрантпын мен. Не можешь и темнота твоя. Мне одному совсем черный қарап жалғыз. Сонда мен өзім болдым ба не? Өзің жалғызсың сен? А, сен біреудің артына ерсің, Сен мені өлтіріп тастайсың ғой? Мгм. А, кімді? Давай сықырайын ба? Ананың кетіп бара жатыр. Опа, шықтым. Давай, тауып ал тез тез. Ана. Міне, мына жерде тұр, міне. Е, мені өлтіріп тастап қазір. Салауатбек. Опа. Давай, мен. А, ой, ой. Өлтіріп тастадым ба? 100 уровень кетіріп тастадым бір мен. Қайда анау? Мал, мал, мал. А, бля. Не болды? Мен біреу өлтірдім ба, не? Біреу өлген ғой, мен сені ұмытпа, көрген жоқпын ана, мені алып өлтіріп тастады, жерге құлап түсіп кеткенмін. Түй, Е, ана қалай өлмей жатыр? Бергелі. Ладно, жарайды, бола берсін. Хә, қамал. Қалда кеттім мен. Ну, допты көз алдынан өтіп кетті. Өлтірдім. Жүрсің қайда, хорош, мен де өлтірдім жаңағы. Жаңа зонтик болып еді ғой, қайда? Жаңа біреу мына жерде жүрген жаңағы. Көрмей қалдым. А, міне, міне, алдынан мусор шықты. Мусор. Өлтірді. Мен па деші. Қорқай берсін. Соны айту керек па? Давай, тапсын. Іздеп жатыр. Хоть, да, төртеуін іздеп табайықшы, соны ұтамыз, блин. Иә, солай ғой да. А, жоқ, сен ұтпайсың. Мен Мен. ұтамын мен. Мгм. Ұтамын деймін. Өйткені мен өйткені сен болып кеттің ғой. А, Мынаны просто надо айтайын ба, мына төртеуін тауып алу керек осы 1,5 минуттың ішінде. И сосын болады все четко. Мынандай дәу жерден қалай табасың? Граната лақтыру керек сол кезде, ана кішкене көп нетеді ғой. Граната лақтыра ала ма? Иә, мына ұзақ ғой. 27 секунд кетті ше. Каждый неткен 5 сағат. Давай тапсайшы, нормально. Қайда мынаның бәрі, ема? Үш адам таба алмай жатырмық, үш адам. Каждый бір бірін тапса ғой. Мощный болады. Зонтик қой. 91 айтып отыр ма? Ана жақта неме? Не? Көрдіңіз бе? Кім? Какой-то остров, какой-то монстров. Ну, міне, міне, міне. Опа. Көрдіңіз бе? Бәрі соған жүгіріп барады. Мен ол басқасына барайын. Біреу өлтірді. А, жоқ. Біреу өлді, екеуі алды, 15 секунд, Нұрәлі, блин. Міне, міне, көрдім біреу. Давай, өлтірші тез. Өлтірді ғой. Шынымен. Сықырдыңдар, сықыр. Сықыратын мен способым жоқ, все, бітті. Ей. Все, достар, осымен біз видеоны аяқтаймыз. Көргендеріңе рахмет. Бүгінгі біздің видеода «Спрячься или умри» дейтін ойын болды. Сендердің поддержкаларың керек бізге. Подписка, лайк, комментарий. Дискорд каналға тіркеліңдер, достар. Нұрәли, не дейді? Бәріңізге сау болыңыздар, достар. Арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Всем пока.